Биыл мәдениет саласы үшін де айтулы жыл. Елбасының жарлығымен Қазақстан мерекелерінің қатарына жаңа кәсіби мейрам қосылды. Мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні. Бұдан былай бұл дата қыркүйектің соңғы жексенбісінде атап өтілмек. Өнер көкжиегін кеңейтіп жүрген 40 мыңнан астам қазақстандыққа, оның ішінде мәдениет саласы ардагерлері мен шығармашылық одағы өкілдеріне бүгін министр Дархан Мыңбай да құттықтау жолдады. Мерекеге орай бірқатар қызметкерлер Астана әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Өнер ұлттың жан екенін терең ұғынатын өнердегі азаматтар үшін бұл күннің орны бөлек, маңызы ерек. Мереке күні кештің көркін қыздырған өнер өкілдері көрерменнің қошеметіне бөленді. Бұл қызметтің де күрделі, бұл қызметтің де өзіндік қиындығы бар екендігі ескеріліп, бүгінгі таңда мәдениет пен өнердің қызметкерлерінің күні аталып өтіп жатыр. Бұл біз үшін осы сахнамен күн көріп, елдің, халықтың көңіл үшін өнерін жасап жүрген саланың адамдары үшін үлкен мәртебелі мереке деп есептеймін.